Ассалому алейкум, құрметлі замалласылар. Ассалому алейкум, қадырлы көрсетуіміздің ықлас пентлері. Қадырлы достар, мінекей ерте таңда сіздерменен теледидар арқалы көрсіп тұрғанымыздан оғада қуаншылымыз. Әлбетте күн дауымында жақсы кейпият, жақсы инсанлар менен жолда сұтыну бәршемізге несип етуін тілейміз. Бүгінгі сәнен естетіп өтсек, Айнура, бүгін 2-ші июн сәнесі әптенің болса, демалыс екшембі күні. Аспаны ашық, тыныш елімізде, мінекей және бір күн басланды, жаңа таң атты. Атқан таң құтлы мүбәрек болсын дейміз. Бүгінгі күн сіз күткен күлдердің бірі болсын. Әлбетте, жақсы айттыңыз, Айнура. Мінекей елімізге жаз маусымы де кіріп келді, әзіз достар. Бүгін сол июн айының 2-ші сәнесі деп айтып өттік. Айнура, өзіңізге жаздың ыссы күлдері ұнай ма, ямаса қысты қаттырақ сағынасыз ба? Әлбетте, мінекей сол маған көбірек жаз маусымы ұнайды. Себебі өзімде әйне сол жаз маусымында туылғанмын. Себебі жаз маусымында барлық жерде пісікшілік болады, молшылық, базарларымыз болса арзаншылық болады. Мінекей күлдер жылы болады. Бұл пасыл меніңше әмеге бірде ұнаса керек, солай емес пе? Дұрыс айтасыз. Әлбетте, әрбір маусымның өзіне тән болған орны бар, сол қатары жаз маусымы де көпшілікке ұнауы сөзсіз. Демек, бізде қазір жаз маусымына арналған
Мінекей құрметлі достар, жаз маусымыне арналған сүйретлемені сіздер менен біргелікте көріп тамаша етіп алдық. Әлбетте Айнура жаз маусымын жасы үлкелерден көре әсіресе кішкенелеріміз, балаларымыз асығыслық бенен күтеді. Себебі жыл дауымда оқуда болады. Сол жаз маусымы келуден соңғы қоңыраулар шалынудан өзін сол жаз маусымыне таярлайды, демалысын мазмұлы өткеруді ойлайды. Әлбетте жаз маусымында демалыс пайтларында бәрі бірам сол кітап оқуды үрдісетсе болады. Неке кітап ақында қанша даналық пікірлер айтылған, әзіз, соның менен бірге кітап ақында бірнеше мағлұматларды келтіріп өтсек болады, кітап оқудың пайдалы тарапы. Кітап оқу атырапты аңлауға жәрдем береді екен бірінші нәубетте. Есте сақлау қабілетімізді раважландырып барады, жеке пікірімізді қалпілестіреді, табысларға қарай тикар салады, сөз байлығымызды асырады, үйретушілік қабілетімізді раважландырады. Міне, сондай мағлұматлардан соң біз Республикалық балалар кітапханасынан таярланған сюжетпенен біз көрсетуімізді тағы да дауам еттіреміз. Мархамат көреміз. Халқымыздың кітап білім бұлағы, ілім өмір шырағы деген сөздерінің бейжөн айтылмағанлығын әрбір қадемнен сезінеміз. Әлбетте кітапты көп оқыған, оның мәніс мазмұнын тереңнен шыққан инсанда ой пікір, қиялында жақсы идеялар, бойында сергек энтузиазм пайда болады. Сондықтан адам ілім білімге болған қызығушылығын қаншалықты ерте, балалық шағынан бастап кітапқа мехрі оянса, ол кәміл инсандар дәрежесіне ерісуіне соншама жақынласады. Күні кеше ғана оқушылардың өз ана мектебі менен соңғы қалған қоңыраудың сесті себебінен жазғы демалысқа шығып, балалықтың бейғұбар демлеріне бөленеді. Кімлері балалар демалу орайларында өткерсе, және кімлері өз үйлерінде ата-аналары жанында өткерері тұрған қап. Сондай үш айлық демалыс пайтында оқушылардың өз уақытларын бекар өткерместен, кітап пенен досласып, түрлі мазмұндағы кітапларды оқуға сарпласа, соншама білімдері артып барады. Олардың кітапқа болған ықыласын арттыруда тәжірибелі кітапханашылардың да белгілі дәрежеде үлесілері болатынын тұрмыстан байқауымыз мүмкін. Бұндай сауаплы істе пайтақтымыздағы Ыстықлал балалар дем алу орайында жайласқан Республикалық балалар кітапханасының да белгілі дәрежеде үлесілерінің бар екенлігін айтпай кетуге болмайды. Республикалық балалар кітапханасында кітап оқушыларымыз үшін жақсы шарайатлар жаратылған болып, бүгінгі күнге келіп, кітапханамыз жаңа әдебиетлер менен күннен күнге байып бармақта. Қарақалпақ, рус, өзбек тіліндегі, һәм жаһан тіліндегі әдебиетлер менен кітапханамызға һәр күні жаңадан әдебиетлер келіп, кітапханамыз байып бармақта. Соның менен бірге Өзбекстан Республикасы мәдениет һәм көркемөнерді раважландыру фондына қарасылы Республикалық балалар кітапханасы тарапынан Өзбекстан Республикасындағы барша өлкелер балалар кітапханаларына, сондай-ақ соның ішінде Қарақалпақстан Республикасы балалар кітапханасына да Қарақалпақ поэзиясы антологиясы екі томнан әбарат кітабы сауға ретінде тапсырылып, бұл біз кітапханашылар үшін үлкен мақтаныш болып, кітапханамыз жаңа әдебиетлермен байыды. Сондай-ақ оқушыларымыз үшін кітапханамызда һәр қилы жақсы шарайатлар жаратылған болып, кітапханамызда бүгінгі күнге келіп кітап оқушыларымыздың саны 10,000-нан асламды құрайды. Һәм бұл кітап құмарларымыз үшін кітапханашылар кітап таңлап беруде, олардың кітап оқуға болған мәдениетін қалпілестіруде үлкен жәрдемдер береді. Кітапханамыздың мәлімдеме ресурслары һәм жаңа информацион технологиялар интернет класс бөлімімізде электрон мағлұматлар базасында бірқанша сабақлықлар, электрон кітаплар, QR-кодлы кітаплар, виртуал 3D көзәйнеклері бар болып, оқушы балаларымыз үшін интернеттен пайдалану бейпіл болып, Wi-Fi зонасы істеп тұрыпты. Һәм бұл бөлімде виртуал кітапхана, Telegram группасы қазіргі күнге келіп, оқушыларымыз бұл бөлімде виртуал кітапхана Telegram группасы жұмыс алып барып отырған болып, бұл группамызда қазіргі ағзаларымыздың саны 15,000-ға шамаласты. Бұл жерде кітап оқушыларымыз тарапынан сұралған кітаптардың электрон версиясы оқушыларға сол сұраған уақытында тауып беріліп, оқушыларымыз үшін қолайлықлар жаратуға әрекет етіп отырмыз.
Бүгінгі күнге келіп, балалар кітапханамыздың жәмі кітап фонды 76 мыңнан асламды құрайды. Бұның менен шекілем қалмастан, кітапханамыз күннен күнге жаңа әдебиетлер менен байып барады. Хәм кітап оқушыларымыз үшін олардың қызығушылығы бойынша һәр хилы кітаплар оқу ымканын береді. Бүгін ілім һәм рауажланған технология әсірінде жасап келер екенбіз. Келешегіміз болған жас әулеттің терең білімге ие болуларында ата-аналардың ролі күшлі болады. Неге дегенде, әрқандай ата-аналардың хәзірден ақ өз перзентлерінің тағдырыне бейпаруа қарамастан, қымбатлы уақытын бекарға өткерместен, әрбір қадемін қадағалап барса, өз перзентлеріне тез-тезен кітапларды сауға етіп тұрса, оның мазмұны да соншама қызықлы һәм мәнілі екенлігін түсіндіріп барса, оқырманлар қауымының барған сайын тағы да арттыратығынлығына ерісуіміз табиғи. Кітапханамызда кітап оқушыларымыздың кітапқа болған қызығушылығын, жазушы шайырларымыздың әдебиетіне болған қызығушылығын арттыру мақсатында кітапханамызда бір қанша рухи ағартушылық ілажылар өткеріп барылады. Соныменен бірге республикамызға белгілі атақлы жазушы шайырларымызбенен ұшырасу кешелері, олардың туылған күн юбилей сәнелері кең түрде белгіленіп, оқушыларымыздың кітапқа болған қызығушылығын арттыруға әрекет етпектеміз. Соныменен бірге көркемөнер һәм мәдениет тарауы қызметкерлерімен де белгілі инсанлармен де ұшырасу кешелері өткеріліп, тез-тезден сәубетлер өткеріп барылады. Күні кеше ғана 1 июн халықаралық балаларды қорғау күні мүнәсебетіменен кітапханамызда үлкен дәрежеде балалар күніне арналған байрам кешесі өткерілді. Һәм міне енді жазғы демалыс басланып, бірқанша оқушыларымыз жазғы демалыста сабақтан бос уақытлары көп болады. Соныменен бірге сол сабақтан бос уақытларында кітапханамызға келіп, кітап оқуларына ымканиятлар жаратылады. Кітапханамыз тарапынан осы жазғы демалыс ісірежесіне тикарланып, пайтақтымыздағы Туран балалар демалу орайына көшпелі кітапқана шөлкелместіріледі, һәм ол жердегі балалар менен біргелікте әр қилы кітапқа байланысты ақылды рауажландырушы ойынлар, жазушы шайырлар менен ұшырасулар, кітап презентациялары һәм кітап көргізбелері менен жақыннан таныстырылып, оқушылардың кітапқа болған қызығушылығын арттыруға әрекет етеміз. Кітап рухи ағартушылық дерегі. Солай екен, әрбіріміз кітап пенен жақын дос болуға әрекет етіп, кітапханамызға өздеріңіздің бос уақытларыңызда келіп, кітапқа болған қызығушылығыңызды арттырып, жаңадан келген әдебиетлеріміз пенен танысып баруыңызға бәршеңізді шақырып қаламын. Кітапхана шын мәнісінде тебер кітарға есапланады. Оның әрбір бөлімінің өзіне тән алдына қойған уазипа һәм талаплары болады. Өз жұмысларына үлкен жауапкершілік пенен қарап, бідайылық пенен қатынас жасап кетірген тарау уәкілдерінің атқарып атырған ісілеріне үлкен хүрмет пенен қарауымыз лазымлығын және бір мәрте ұқтырып өткеруді мақұл таптық. Құрметлі телетамаша көрер, мінекей кітап хақында таярланған сюжетімізді біргелікте көрдік. Мінекей Азиз сол кітапларды оқып отырып, біз сол әдебиетлердің ішінде күнделікті тұрмысымызда онша қолана бермейтұғын сөздерді де ұшыратуымызға болады, солай емес пе? Дұрыс айтасыз, Айнура. Әлбетте, сол кітапларды оқығанымызда, сол қарақалпақ тілінің ақиқи сол сөздерінен болған ескі көнерген сөздерді жиі-жиі ұшыратып тұрамыз. Әлбетте, бұндай сөздер хақында біз көрсетуіміз арқалы тұрақты түрде беріп барылып отырған сол Гауһар сөздер рубрикасы арқалы мағлұмат беріп өтіп отырмыз. Бүгінде осындай сөздер хақында мәнісін, мазмұны туралы рубрикамыз арқалы біліп алуыңыз мүмкін. Мархамат, біргелікте көреміз. Мархамат. Құмыра.
Белдің орта беліндегі бел сабының орнатылатын жеріндегі темірден ісленген орын. Құнар. Бірінші мәнісі – қуат, күш, хәл, дарман. Екінші мәнісі – сөздің мәнілілігі, тәсірлілігі. Құндақ. Бірінші мәнісі – жас баланың ықшамланып жүргекке әм әрқилы материалға оралу қалпы. Тап ұсы уақытта құндақтағы бала шырылдап жылады. Екінші мәнісі – мылтықтың оқ шығатуғын түтесі орнатылған ғам қолға ұслап еңге тірейтуғын ағаш бөлегі. Полат қарауылдың мылтығын жұлып алып құндағы менен бір орды. Нәжім Дауқараев. Құндыз. Бірінші мәнісі – суда тіршілік ететуғын терісі бағалы аң. Екінші мәнісі – ұсы аңның жүні менен терісі. Құндыздай. Құндыз сияқлы, құндыз яңлы, құндызға мегзес, құндызға ұқсас. Су түбінде құндыздай, ерте туып тез батқан, өмірі зая жұлдыздай. Қаллы Айымбетов. Қоңқар. Көзі сұлу мәнісінде. Құрметлі телетамаша көлер, көрсетуіміз тағда давам етеді. Азиз, мінекі бұйыл біздің телеканалымыз үшін айрықша сәне. Себебі телеканалымызға 60 жыл толады. Мінекі біз сол кішкене уақытымыздан басылап, сол реңсіз телевизорларда диктор журналистлерге хауес етіп, балалық хауеслер арқалы осы жерге жұмысқа келгеміз солай емес пе? Дұрыс айтасыз, Айнура. Әлбетте Қарақалпақстан телеканалының, телевидениеміздің бүгінгі күнге шекем жетіп келуінде сол небір ұстазларымыздың минетлері бар деп айтсақ асыр айтқан болмаймыз. Әзіргі берле жақ сюжетімізде осы темада болады. Демек, біздің ұстазымыз Кәрім Назарбеков хаққында таярланған бұл үнсен де осы Қарақалпақстан телеканалында минетлі жемісілі минет еткен. Демек, сюжетті біргілікте тамаша етсек. Мархамат. Әрбір кәсіптің өзіне тән сыр әндешелер болады. Әсіресе, халықтың рухи дүниясын байытып, дүния жаңалықларынан хабардар етуде барлық ғалаба хабар құралылары қызметіне тікелей байланысылы. Ұсылар арасында телевидениенің өзіне тән күреулі орны бар екенлігін байқаймыз. Айтар болсақ, біздің үлкемізде бірінші мәртебе мүлле телевидениеміздің де шөлкемлескенлігіне бұйыл 60 жыл толмақта. Солай екен телевидениенің дәслепкі тырнағы қаланып, өз жұмысын басылаған пайтларында ұстаз қанегелердің санының кемлігі байқалды. Солай болса да бірінші қарлығаш қызметкерлердің еткен ісілерін келешек әулетқа таныстырып бару оға да зәрірлі. Мүлле тележурналистиканы қалыптастыруда өзіне тән мектеп жаратқан ұстаз журналистлер көп болды. Олардың бірі Кәрім Назарбековтің да минетлері өз алдына еді. Міне, бұл демде уақыт өтіп, Қарақалпақстан телевидениясының 60 жылдығы белгіленейін деп атапты. Міне, сонда уақытта сол жерде ісілеп кеткен, сол Қарақалпақ телевидениясының дәстепкі, сол фундаментлерінен бастап қатынасып, Қарақалпақ тележурналистикасын раваждандыруға өз үлесін қосқан біздің жасыл көлдеріміз көп. Біздер солардың қасында еріп жүріп, шәкірт болып жүріп, солардың мектебінен өттік. Әм өздеріміз де міне үлкен ұстаздық дәрежеге жеттік. Бүгін енді міне сол ұстаздарымызды ядға түсіріп отырмыз. Олардың көпшілігі әзір арамызда жоқ. Сол арамызда барларды әзір жүде үлкен жасыларға шығып қалды. Оларды көрген артыларымызды тап біз баяғы бір жастық жылларымызды көргендей боламыз. Міне солардың бірі Кәрімаға Назарбеков. Бұдан 30 жыл ілгеріректе енді жас
жүгіт уақытларымыз, несі уақыттар. Редакцияда социал-экономикалық көрсетулер редакциясы соған басшылық етті. Менен сол жерде жас жігітлер едік сол редакцияның құрамында. Не Базарбай бар, Есмурзаев, Жолдас бар, Наурызбаев, Марат Сатбаев бар. Міне біздер сол уақытлары біздерге басшылық етіп, сол жол жоба көрсетіп, әр бір көрсетуіміздің сол мазмұнлы һәм сол уақытта оператив таярлану үшін біздерге барқылы өзінің білген тәжірибелерін үйрететін еді. Районларға сол бөлістіріп, командировкаларға мен көбірек сол қула районларға шегім көп түсті. Уақытлар енді біздер әзіргіде машин нелер жоқ еді, жүде аз еді. Біздер сол рейсі автобустармен кететін едік. Азанда мініп кетсек, азанғы рейспенен түсте барып жететін едік. Одан кейін түстен кейін барып сол планластырып кешке дейін азырақ түсіріп үлгереміз. Ертеңіне және бір күн бойы сол көрсетулер таярлайтын едік. Әр күні қайтатын едік. Одан кейін келіп текстілерімізді жазып машинкілерді, одан кейін монтажға отырып, міне сөйтіп таярланатын едік көрсетулер. Енді кармаға оның міне атамакан деген көрсетуі бар еді, үлкен көлемді. Міне оны да істеп режиссер міне Алпысбая Қайып пен одан кейін міне Қалбаяға Жұмамұратовлармен таярлайтын еді. Ол бір 4-5 беттен тұратын еді. Енді әр қайсысы бір 10 минутлық сюжеттен ұбарат. Міне соларды таярлатуға да біздерден сол һәм біздерге тәжірибе болатын еді. Сол районларға жіберіп алады, бір бетін таярлауға көмектесіп, һәм біздерге гонорар болатын еді, һәм біз сол жұмыс нелерін үйренетін едік. Олар өздерінің мектебін жаратып кетті, сол Қарақалпақ журналистикасының. Не айтып отырмыз ғой, 60 жыл деген бұл бір тарих үшін кішкентай бір ауыз толтырып айта алмайтын бір дәуір, бірақ бұны жасап өту, бұнда әр бір жылда өзінің жылнамасын соғып кету, бұл жүде бір көп машақатлы минетлерді, қанша ізденістерді талап ететін еді. Міне солардың бас қасында міне кәрім ағалар жүрді. Әрбір инсанның өз туылып өскен жұрты да оның қамалға жетуіне негіз болады. Кәрім Назарбеков 1938 жылы 9 майда Қалныкөл районында дүниеге келді. Ол 1953 жылы орта мектепті бітіргеннен кейін 2 жыл дауамында Қоңырат қаласындағы Жданов атындағы орта мектепте дәстүрлі минет жолын басылады. Оның журналистикаға болған ықыласы соншалық дәрежеде күшті болып, сол жылдары ауыл жастарының тұрмысын республикалық газеталарда тез-тезден сәулелендіріп тұрды. Жәмиеттік жұмыстарға белсене қатынасуы, дөрекілікпенен шұғылдануы, жастық жігері пайтақтқа келуіне себепші болды. Ол 1959 жылы Қарақалпақстан радиосына жұмысқа шақыртылады. Ол радиода істеп жүріп, өндірістен қол үзбей Қарақалпақстан мемлекеттік педагогика институтының рус филологиясы факультетінде оқыды. Кәрім Назарбеков радиода соңғы хабарлар редакциясында өзінің жұмысын шебер алып баруы, таярлаған репортажларының жоғары дәрежеде екенлігін байқаған сол дәуірдегі басшылар оны 1975 жылы Қарақалпақстан телевидениесінің хабар информациялық редакциясының бас редакторы лауазымына бекітті. Оның тараудағы жемісті минетлері есепке алынып, 1977 жылдың 5 майында Қарақалпақстан Республикасына минет сінген мәдениет қызметкері құрметті атағы берілді. Өзбекстан журналистлер ауқамы ағзасы, кәсіп педайысы, телевидениенің жәмиеттік саяси көрсетулер редакциясының басшылығы вазифасы қаларында да жемісті минет етті. Оған өз уақытында минет ветераны медалі, телевидение һәм радио ағласы көкірек нышанлары да берілді. Кәрім Назарбеков тек қана шебер шөлкеместіруші, қалемі өткір, сөздері салмақлы журналист болып, ізінен көплеп шәкіртлерді таярлаған әдеулі ұстаз сыпатында да жәмиетте үлкен құрмет ізетке ие әжайып инсан еді. Ол өз шаңырағының мехрибан әкесі, 5 перзенттің ата-анасы болып, өмірлік жолдасыменен оларға жақсы тәлім-тәрбие берді. Әзір ол қамалға келтірген 2 қыз һәм 3 ұлы өмірден өз жолларын тапты. Сан не өзінің ата-анасын есілер екен бір үлкен бір балалықты, өтмішті, тарихты, жақсы күндерді, жаман күндерді ұлыма әмесін көз алдына бірме-бір келеді.
Менің әкем Карам Назарбек паққында айтатын болсам, әкем бір адамгершілікті, бай пазилетке ие бір инсан еді. Қоңсқұбалар менен, ағайын туған менен де бір қатқұда инсан еді. Біздер көп балалы шаңырақтың қатарына кіретін едік. Анам көбінесе біздердің тәрбиемізбенен шұғылданатын еді. Әкем неке ол дәуірде қазіргідей интернет байланыслары жоқ. Соның үшін ауылма ауыл, қалама қала. Барлық уақытта жұмыс бабында, командировкаларда район ба район жүретін еді. Ұлыма Қарақалпақта менің әкемнің табан тимеген ауыл қаласы болмаған шығар. Жаңадан жаңа жаңалықлар, мысалы үшін, ядымда еле міскін пойыздың ашылулары уақытында бір ыссы күндерде сол жүрген уақытлары ядымда. Бірақ әкем қай уақытта келсе де қатты ытыбарлы еді. Сол һәме сабағымызды барлық уақытта қадағалайтын еді. Соның несінен шығар, не һәмеміз не барлық уақытта жақсы оқыдық. Әрме ядымда әсесен ядыма түсіп атырыпты. Әр базар күні әкем демалыс күні еді. Сол уақытта біздер үшін бір ең бір сол күн байрам күні еді да, себебі әкем үйде һәмемізбенен жасы кішіменен де жасы үлкенменен де бірдей бір мәдениетті сөйлесетін инсан еді. Сол уақытта сол базар күндері ядымда һәмеміздің сабақларымызды тексеретін еді. Кіміміз университетте оқысағам, кіміміз жаңағы мектепте оқысағам, сол һәмеміздің сабақларымызды сол барлық қандай пән болса да һәмесін білетін, һәме пәннен білетін инсандай һәме сабақлардан сұрау беріп, сол диққатпенен тәрбиемізге да ытыбар қарататын еді да. Кейін біздерге барлық уақытта әдеби кітапларды көп әкеп береді. Һәм әдеби кітапларды әкеліп беріп, солардың мазмұнын біздерден сұрап отыратын еді. Қоңсқоба мен де, ағайын туға менен де, һәме мен бір мәдениетті сөйлесетін еді. Енді әр айлық алған уақытлары Қоңсқобада ата-анасынан айырылған, апаларының қолында тәрбиеленіп отырған балалар болса, соларға айлығынан беретін еді жолда кетіріп. Сол уақытлар анам бір айтатын еді, анам бәрібір хаялдығына баратын еді да. Себебі біздер сол уақытта анамның, әкемнің сол бір айлығына қараймыз, әмеміз көп балалымыз. Бірақ сол әкем сол анамды басатын еді. Бір уақытлар әйтеуір бұның сауабы тиеді, балаларыма тиер, ақлықларыма тиер, бара шаулықларыма тиер, кемпір деп күліп қағып қоятын еді. Міне Құдайға шүкір әмеміз сол жоғары мағлұматлы болдық. Ақлықлар міне президент мектептерінде оқып жатырыпты, Ташкентте оқып жатырыпты, барлығы грантқа түсіп жатырыпты. Бұлардың барлығы сол мен ойлаймын шыққан жеріміз, тәрбие алған ошағымыз. Сол әкемнің бір шарапаты деп ойлаймын. Үйімізге райондардан көп журналистер келіп жататын еді. Ядымда Сағын аға Зияуовлар үйде тез-тез болатын еді. Сол уақытлары ағамнан сұрайтын еді да, сіздің кармаға, сіздің жолыңызды қуған перзенттеріңіз бар ма деп сұрар еді. Сосын ағам мені көрсететін еді. Сол жеткіншекке, сол уақытта Арал қыздар деген журнал бар еді. Қарақалпақстан жастар деген газеталарға тез-тезде мақала жазып тұратын едім. Осы қызым сол сондай талант иесі, бәлкім осы қызым давам етер дейтін еді. Бірақ енді журналист болмадым. Математика оқытушы болып кеттім. Бірақ сонда да қазір менің ол қанымда бар ма? Мен қазір бәрібір мақала жазып тұрамын. Ұстаздар топламы деген жақында кітап баспадан шықпақты. Соның ішінде сол өзімнің әкемді еслеп атлы мақаламмен қатынасып отырмын. Мемлекетіміз өз ғарисізлігін алған дәслепкі жылларда Кәрім Назарбеков Қарақалпақстан телевидениесінің пропаганда һәм агитация бөлімінің басшылығы лауазымында 10 жылға шамалас жұмыс істеді. Бұл дәуірде ол жастардың үлгілі ұстазына айланды. Өзі даярлаған көрсетулерін мазмұнлы етіп жеткеріп, жәмәтте таланты жүда қадірленді. Оны көпшілік тек қана қалемі өткір журналист сыпатында емес, жұмыста алып барудағы талапшаңдығы, шөлкеместірушілік құбы менен де айрықша көзге түсті. Жастар оны өз әкесіндей қамқоршы, жанкүйер сыпатында құрмет етеді. Себебі ол әр дайым өз шәкіртлеріне дұрыс бағдар беріп келер еді. Кәрім аға Назарбеков хақында айтатын болса, ол ақсақал бір әжайып инсан еді. Оның күшті адамгершілігі, оның сондай дәрежедегі қасиеттері шәкіртлерге деген, жастарға деген оның
тәлімі, үйретуі, жұмысқа жаңа келген уақытларымызда әмін уақытында жол жоба көрсетіп, ақылын айтып тұратын еді. Өзі жүзде бір беймәлел инсан болды, жайлары жәнетті болсын. Ешімге азары жоқ, әм талапшан. Қанша жерлерге осы республика бойынша барлық районларға, дерлік барлық районлардың көп жерлерін айланғамыз бірге. Апрельдің ішінде геологтардың байрамы болар еді басында. Үстірттің үстілеріне бұрабеклерге барып жүрдік, жаңа газ қызатуларға, геологтарға да. Солаяқтардан тайырлайтын едік қазіргідей жолдар жоқ, машақаттармен барып қайтатын едік. Һәм сөйімгі қыламыз, орыларды көреміз. Сол себепті қанша жерлерді көру несіп етті. Сонымен бірге ақсақалдың жиналыстарда сөйлегенде де, ақыл айтқанда да бір орынлы сөздерді айтар еді. Хәмеге өзінің жақсы көңіліп, ақылларын айтып, тәрбие беріп жүрер еді. Ақсақалдың көп нәрселерді үйрендік. Жас тарифлер оға да көп, оны енді бірімлеп айтып отырдың өзі қиынырақ та. Инсан сұфатында жүзде бір ажайып инсанет хақиқаттанын. Алдыңғы ұстазларды көріп қалдық, солардың нәсиятлары менен, солардың ақылы менен айтқан біздерге жаңағы жұмысларды үйреткені менен көп жерлерді көру несіп етті біздерге деді. Телевидениенің 60 жылдық байрамы келіп қалған енді. Ұлы жақсы байрам. Хәммеге телевидениенің қызметкерлеріне, радионың қызметкерлеріне, бәрше қызметкерлерге жақсы табыстар, әумет тілеймін. Өздерінің қанігеліктерін бұнан былай да рыважандырып, жетілістіріп бара беруіне тілектеспін. Қарақалпақстан телевидениесінде істеген дәуірінде ол әрқилы мазмұндағы көрсетулерді даярлап, оған жастарды да тартты. Өзінің журналистік позициясында тұрып, шеберлікпенен алып барды. Өзі табиғатында оғада мехрибан, бір сөзлі әжайып ұстаздың берген тәлім тәрбиесі бүгін өз нәтижесін беріп, шәкірттері де биік шеклерге ерісіп келмекте. Сол үшін де телевидениеміздің сондай ұлы дарғаларының пайдалылығы әрқашан шәкірттері жүрек төрінде мәңгі сақлайды. Қадірлі достар, көрсетуімізді студиямыздың мейманыменен дауым еттіреміз. Демек, таныстырып өтеміз. Қарақалпақстан Республикасы мәдени мирас басқармасы бас ханегесі Бақтияр Қалбаев. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, студиямыз. Қош келіпсіз. Ерте таңнан кепиятыңыз қандай? Жүрде жақсы, азанда жүрде жақсы ниеттік, жақсы кепиятпен келдік. Неке дәслеп сәубетімізді сол басқармаңыз тарапынан ісленіп отырған жұмыстардан басласақ, ұлма басқарманың сол тикарғы вазипалары атқарады ғой. Не осылардан басласақ. Міне, Қарабақстан Республикасы мәдени мирас басқармасы бұл тикарынан материалдық мәдени мирас объектілері қорғау, олардан пайдалану, сақтау тарауында сондай-ақ археологиялық зерттеулерді алып бару, мәдени байлықтарды алып кіру, алып шығу тарауында, сондай-ақ музейлер тарауында да мемлекеттік қадағалау жұмыстарын алып барады. Және біздер сабаққа шекем, бүгінгі күнге шекем 288 материалдық мәдени мирас объектілері мемлекеттік тізімге алынған. Яғни бұл министрлік кабинетінің 2019 жыл 846 санды қарарыменен тізімге алынған. Бұл енді және айтайын, қосымша айтайын деп атқаным, 24-ші жылы, сол жылы және де өзгерістер кіртілді, бұл 246 саналы қарарға. Енді бұл қосымша ретінде айтып кетемін. 154-ші саналы қарар қабыл етілді, кеше апрельде, министр кабинет тарапынан. Яғни, біздерде көп адам білетін шығар, мозаика, панолар деген бар.
домлардың, ямаса мына мекемелердің сыртларында мына гүлге ұсаған, ямаса бір басқа да бір нелердің белгілері бар, мозаика деп айтады ғой. Мозаикадан соғылған суреттер бар. Солар тізімге алынды. 11 дана мозаика тізімге алынды. Әзір уақытта біз ол енді 154-ші сан қарар менен. Соның менен тізімді көбейіп отыр. Одан тысқары және де 3 объектті тізімге алу бойынша мақұлланды. Енді бізде де мәдени мирас агенттігі деген бар. Өзбекстан Республикасы мәдени мирас агенттігі Ташкенттегі біздердің агенттігіміз. Соның жанында ілми эксперт кеңесі деген бар. Сол ілми эксперт кеңесінің жұмағы менен бұлар әмелге асады. Кіру, шығу мәдени мирас объектінен кіретін, шығатын объект мәселесі соның жұмағы менен әмелге асады. Соның нәтижесінде үкімет қарары шығады. Үкімет қарарымен бұл тасқанады. Яғни сол үш объектті айтайын дегенім, және қосымша бұл Шымбайдағы тас больница, Нөкіс қаласында жайласқан Савицкий ілми Игорь Витальевич Савицкийдің қабірі, одан кейін Қоңырат районында жайласқан Ажинияз бабамыздың хайкелі бар. Ажинияз АПЖ-де жайласқан. Ол да сол милли тізімге кірту бойынша мақұлланды. Енді бұл бойынша үкімет қарары шығу күтілмекте қазір уақытта. Біздер енді сол материалдық мәдени мирас объектілері бойынша жұмыстар алып баратынымды айттым. Сол әзіргі уақытта бүгінгі күнге шейін археология объектілері бар. Біздерде Беруни районында Қызылқала, әмде Пілқала, одан кейін Елікқала районындағы Топыраққала, үлкен Гүлдірсін қалаларында консервация, яғни қайта тіклеу, қайта оңалау деп айтады ғой, сол жұмыстар алып барылды. Сол уақытта бүгінгі күнге шейін. Және де 23-жылы Төрткіл районындағы Қойқырғанқала археология объектінде де мындай қайта тіклеу ісілері алып барылып, атрапы 3D тор, темір тор деп айтады ғой, сол оралды әзіргі уақытта. Бұл бірақ елі дауам етеді. Бұл ісілердің барлығы дауам етуі белгіленген. Және де 24-ші жылдың дәрежесіне кіртілген, консервация дәрежесіне бұлар біздерде объектілер, бірқатар объектілер, һәм де мақбаралар, яғни архитектура объектілері де мәдени мирас агенттігінің консервация реставрация режесіне кіртіліп, бұлар әрмесі дауам ету белгіленген 24-ші жылда. Мінекей енді сұрау пайда болады да, енді тарихи объектілер қандай да бір, сол мәдени объектілердің бірі, сол тізімге алу талаптары қандай болады? Әнде бүгінгі күнде сол тарихи объектілерді, мысалы үшін қазу іздетілу жұмыстарын алып барып отырған археологтарымыз бар. Өздеріңізбен бірге шетелді археологтар бар. Сырт елде қайсы мемлекеттің археологтарымен бірге істесу жолға қойылған? Сол бойынша да айтсаңыз. Енді тізімге алу деп айтсыз ғой, енді бізде де материалдық мәдени мирас объектілерін тізімге алу тәртібі, бұл министрлік кабинетінің қарары бар. 269-шы қарары бар. 2000 арнаулы қарар. Арнаулы қарар шықты 2002 жылда. Сол қарарға тиекарында, сол қарардың талаптарына тиекарында біз айтып өттім, жоғарыда мәдени мирас агенттігі жанында ілми эксперт кеңесі бар. Сол ілми эксперт кеңесіне аймақтық басқармалар тарапынан ұсыныс беріледі. Яғни бұдан алдын физикалық және юридикалық шахтылар тарапынан біздерге ұсыныс келеді. Мына объектілерді кірту бойынша ұсыныс арзалар кіртіледі. Яғни солардың тарихы бойынша, нелері бойынша, критериялар бойынша біздерге ұсыныс хатпен бізге мұрағат етеді. Біздер өз кезегінде агенттік жанындағы ілми эксперт кеңесіне ұсыныс етеміз. Эксперт кеңесінің қанегелері тарапынан үйрем шығылады бұл. Тазадан табылған, ямаса тазадан кіртілетін объектілер. Солардың жұмағы менен бұл мақұлданады, ямаса кіртілмеу үшін нетеді. Бекар етіледі. Соның нәтижесінде кіртіледі бұлар. Үкімет қарары тиекарында бұл тасқылады өз кезегінде де. Бірақ бұларды тек біздер хакерлер мен бюстларды бұл енді министрлік кеңесінің нелеріменен рұқсатымен салынады да бұлар. Бірақ біздер тек тізімге аламыз да бұларды солар тиекарында. Және айтайын дегенім, сол жаңағы археологиялық зерттеуді тарауында біздер мемлекеттік қадағалау алып барамыз, яғни мұқастырамыз да археологиялық зерттеу деген бұл ескі қалаларда сол университет, институт емесе Ілмер академиясының алымлары тарапынан зерттеу алып барылатын объектілер айтылады. Бүгінгі күнге шейін Ақшақан қала Берунидегі, одан кейін Төрткілдегі Қорған қалада алып барылды, ол ертеректе алып барылды. Әзіргі уақытта Нөкіс районында Хайуан қала, Күйік қала, одан кейін
Кожелде, хамме билетин чыгар, Кожел районунда жайлашкан, Миздакан комплексинде жайлашкан, кала археология объектинде. Изетлүү археологиялык кыдыруу, яны разведка деп атады. Солардан уруксатнама алады. Бизде, яны Үстүртте, башка да мына таула, Султан Уйзак тауларында алып барылады. Яны булар сөз жерде мәдениет объектлер барма, жокпа деп изетлүү алып барылады. Энди кайсы мамлекеттин со археологлор менен бирге эшлесүү азыркы убакта амелге ашырылат? Энди Бізде жаңа айтқанды Қалпақ мемлекеттік университеті, педагогикалық университет, немесе Ілімдер академиясының алымдары бұлар. Россия федерациясының, Италия, Қытай, одан кейін Австралия мемлекеттерінің университеттерінің алымдарымен біргелікте меморандум түзіп, біргелікте сол уақытқа шейін мемлекетке асырып келмекте. Америка асырды, қазіргі уақытта Америка асырып келмекте. Бұл жылға және де біз төрт объектімізде сондай нелер регистрелген археологияға зерттеу алып барылу алып барылмақта бір объектілер. Бұл бойынша алып бару үшін бірінші рұқсатнама алынады да. Агенттік, мәдениет агенттіктерінен рұқсатнама алынып, тиісті махсус дейді ғой. Одан кейін дауам еттіріледі. Мінекей Бақтияр сол еліміздегі мәдени мирастар хақында бір әжайып мағлұматларды келтіріп өтіп атырсыз да. Осы орында Беруни районындағы Қызылқала естелігі хақында таярланған бізде сюжет бар. Біргелікте көріп тамаша етіп алсақ. Соң сәубетімізді және дауам еттіреміз. Мархамат. Мархамат. Туризм секторын раважландыру арқалы мемлекетіміз экономикасын жоғары шекерге көтеру мүмкін. Сол негізде Беруни районының да өзіне тән болған потенциалы бар. Неге дегенде район аймағында бүгінгі күнімізге дейін жетіп келген антик дәуірлерге тиесілі болған оллап археологиялық тарихи естеліктер, ескі қалалар бар. Олардың бірі сыпатында бүгін Қызыл қаланы айтып өткен Орлы деп есаплаймыз. Бұл қаланы көпшілік Сырлы қала деп те атайды. Жерлесіміз Зенуже Ілімпаз Мінгес Алланбергенов өзінің әйемгі қорғалар ілімі минетінде осы қала хақында бір қатар мағлұматтарды келтіріп өткен. Негізі Қызыл қала өз дәуірінде беккем әскери қорған болған. Бұл естелік эрамыздың 2-3 әсірлерінде құрылған, оғада беккем қала да болған. Бұл қаланың тырнағы бәлент кербіштен қаланып, оның үстіне қорған құрылған болып, ондағы тұрақжай ымаратары үлкен әскери гарнизонға мөлшерленген. Яғни бұл қала Хорезм патшалығының әскерлері жасайтұғын әскери казарма болғалығын археолог ілімпаздарымыздың жүргізген дала ілімі экспедициясы дәуірінде анықланған. Қаланың құбыла тарапында болса, әйемгі қорғану қорғалары, әскерлер шынығатұғын үлкен майдалары да бар болып, сол дәуірлерге сай рәуіште тәжірибелі ұсталар тарапынан салынған. Ол мемлекет пайтақты болған Ақшахан қаласы менен елдің резиденциясы есепланған топырақ қаланы һәмде үсі мақалардың тұрғылары Султан Увайс тау етегінен өтетұғын каруан жол арқалы һәмде Амудария тарептен келетұғын һәр қандай қауіп қатерден қорғап тұруға мөлшерленіп салынған деген мағлұматтар да бар. Орта әсірлерде бұл қалада қайта құрылыс оңлау беккемлеу істері алып барылған болса да оның архитектурасында елеге шекем ең дәстепкі түп нұсқасындағы көрінісі сақталып қалынған. Жергілікті халықтың айтуына қарағанда Қызыл қаладан топырақ қалаға баратын жасырын жер асты жолы да болған деген рауаяттар тарқалған. Лекін бұл түсініктер жол әзірге дейін ілімпаздарымыз тарапынан толық қазып үйренілмеген һәм де бұл хақында анық мағлұматтар да табылмаған. Өзбекстан халық шайыры Сыражаддин Сайыптың тәріптегендей, топырақ қалалардан келер хауазың, дауысларың келер еллік қаладан, мен һәм бір қорғандай кеттім қарысып, ұллы қорғалардан жаралған ватан. Хақиқатында да, үлкеміз жүда көплеп тарихи қалалар менен ымаратларды өз бауырына жәмдеген әжайып битакрар дияр. Өйткені біз әйемгі естеліктерге оғада бай мәканда жасаймыз. Бұндай бақыт һәммеге де несіп ете бермейді. Неге дегенде дүнияның барлық жерлерінен келіп кетіп атырған интуристлер, инвесторлар менен меманларды құшақ ашып күтіп алар екенбіз. Өз тарихымызға һәм шахмақтың тасындай жарқ еткен жұртымыздың көзал жамалы әр қандай көпшілікті таңландырады. Диярымызға бір мәртебе келген миман өз қалбінде оянған әжайып тұйғыны жасыра алмай, шын жүрегінен сезініп, үлкен тәсірлерімен қайтуы һәм біраз уақытты өткеріп, бұндай теберік орларға қайта айланып келетұғынына күмән етпейміз. Бұл айдан анық хақиқат.
себебі мағруп пенен мәшірепті, яғни басыс пенен шығысты бірі-біріне байланыстырып, тұтастырып тұрған ұлы жіпек жолы бойындағы Ғырра Дәрбентінде жайласқалығы салдарынан бұл қалалардың әр бірі оллап әсірлердің шауқым сүрелі боралларын басынан кешірген. Бабаларымыздың тарихынан сөйлеуші тірі гуалар есапланады. Оларды көз қарашығындай қадірлеп сақлап қалу әр біріміздің азаматлық һәм перзентлік парызымыз, әділ вазипамыз болып қалады. Әлбетте, әр бір халық әйемгі өз ата-бабаларының тұрмысы менен мәдениетін, тарихын үйрену арқалы біліп алады. Археологиялық, этнографиялық, лингвистикалық ілімі деректер, әсіресе мәнәуиятымыздың тұңғыш жазба мирасы болған Авестаға тиқарланып сөз ететін болсақ, Өзбекстан аймағы ең әйемгі цивилизация ошақларының бірі екеніне сенімізді және бір мәртебе арттырады. Сондай бай мирасларымыз бар екен, келешегіміздің де еледі ұлы һәм құдіретлі болатұғылығын дәлелейді. Құрметлі телетамаша көрерлер, біз мейманымыз бенен тағы да сөйбетімізді давам еттіреміз. Неге сюжетті де біргелікте тамашалап алдық. Сол бүгінгі күнде сондай мәдени мирасларды саяхат етуге келген саяхатшылар нелерге ітібар қаратуы лазым бірінші нәубетте? Рахмет. Енді не деймін, бірінші мен алмашын айтып кеткім келеді. Біздердің қазіргі уақытта біздерде мемлекеттік тізімге алынған 24 архитектура 45 диққатқа алайық орларымыз бар. Яғни мемлекеттік тізімге алынғанда бұл былайынша нелер еле көп, былайынша тізімге алынбаған көпшілік шығар. Біздер тізімге алынған санын айтып отырмын да. Яғни архитектура һәм де диққатқа алайық орлар бар. Бұлар мақбаралар, ескі белгілі адамдар нелеріміздің қабірлері, олар бәрі диққатқа алайық архитектура деп аталады. Яғни Мазлұмған сұлу, Дауыт ата, яғни Бұрахан ата деген нелеріміз бар. Мақбара диққатқа алайық орларымыз бар да. Ямаса қалаларымыз бар ескі, жаңа айтылып өткен жоғарыда айтылып өткен ескі қалаларымыздан бәрі туристердің диққатын шетелде һәм мына жергілікті туристердің шарақатшылардың диққатын етібарын тартады бұлар. Әмесе барыпты да көп болды. Енді олар обязательно барады. Барған уақытта олардың әрбір ненің зиярат орындарының ямаса археологиялық объектілерге барған уақытта тәртіп қағидалары болады. Яғни бұл конституцияда жазылған, біздің мемлекеттік конституциямызда жазылған, мәдени мирас объектілерін қорғау бойынша заңымыз бар 2001-де шыққан. Һәм де археологиялық мирас объектілерін қорғау бойынша 2009-да шыққан заңымыз бар. Әмесінде жазылған. Бұл объектілер, мәдени мирас объектілерін қорғау, яғни құрметпен қарау, олардың тәртіп қағидалары бар, қандай ғып пайдалану керек, барған кезде қандай нету керек, әмесі жазылған сол жерде. Һәм һәр бір пұқараның міндеті бұл. Мәдени мирас бұл біздің байлығымыз болғаннан кейін халқымыздың байлығы. Бұл мемлекеттің мүлкі. Сонан кейін олар құрметпен қарау керек. Барған уақытта білгенше басып кету, һәм білген жерге басып аяғына нетіп кете беру болмайды. Зиян келтіруге болмайды. Бұл әсіресе археологиялық объектілеріміз біздердің пақсадан құрылған. Олар неше мың жылдардан бері табиғаттың несінен зорға келіп тұрған нелер болғаннан кейін олар үстіне мініп кетпей мемлекеттің мына біздердің объекттік шекарасы болады. Белгіленген шекарасы болады. Бұл кадастр бар, оның хүжетлері бар. Сонда белгіленген шекарасы бар, сол шекарадан кіріп кету, машинамен үстіне мініп кету дегендер болмайды да. Тек машинаны қойып, белгіленген жерлерде жүру керек. Тәртіп қағидаға бойсынып. Бұлар құрметпен қараса жақсы еді. Соны мәслихат беремін. Сұраймын мен бір жанан. Әмі өзінің сол мәдени объектілеріне құрметпен қараса, кім болса да, кім барса да, шетелде болсын, біздердің жергілікті нелеріміз болсын. Ямаса мына мақбараларға барады. Сол уақытта да зиярат нелерінің тәртіп қағидалары болады өздерінің. Бұлар діни шөлкелімдер тарапынан түсіндірулер алып барылады бұл бойынша. Солардың зиярат орындарының әдептері, қайда қағидалар деген қағидалар жазылып қойыпты. Соларға қолданбалар бар өзінің. Ол һәммесіне ітібар беру керек. Және де деймін сізге. Енді бүгінгі күнде сол мәдени мирас басқармасының алдына қойған бір ережелері бар болса керек. Айтып өтсеңіз болады. Енді біздер жаңа айтып отқан жоқарыда айтып өттім, ережелеріміз көп алдымызда. Сол тазадан табылған жаңағы тазадан кіртіліп отқан объектілерімізді сол нелердің кейінгі жұмысларын алып, кадастр жұмысларын алып баруымыз керек. Олардың тізімге алынуын, одан кейін мына алдымыздағы
консервация, реставрация, яғни қайта тіклеу деген объектілер бар ғой, енді режелестер деген, солардың дауам ететінлері бар, тазадан ремонтланатын объектілеріміз бар, қайта тіклеу, қайта оңалтын объектілеріміз бар. Солар бойынша және де жұмыстар алып барымыз керек, солар ремонтларымыз керек, бұлардың сақлануын, қорғалуын тәмелеміз керек. Және де бізде тек археология әзірлеу, мәдениет тарауында емес, ал музейлер тарауында да алып барамыз. Одан кейін мәдени байлықтарды алып кіру, алып шығу. Бұл не деген? Мәдени байлықтар алып кіру деген біздердің мәдени байлықтарымыз бар. Музейлерде сақланып отырған экспонаттарымыз бар. Біздерде мемлекеттік үш музейіміз бар ғой. Советский атындағы Қарабақтың тарихы һәм Бердах музейі бар. Сол үшеуінде сақланып отырған экспонаттардың мемлекетімізден сыртқа шығып кетуін, сырт елдік көргізбелерге қатынасуында солардың үстінен мемлекеттік қадағалау алып барамыз біздер. Солар бойынша көркемөнер экспертиза деген секторымыз бар, өз алдына жұмыс алып баратын сол бойынша. Бұлар аэропорт пенен, бажықына менен прямой тұрдан тұрдан жұмыс алып баратын. Рахмет айтамыз. Рахмет, құрметілі мейман, мінеке бір қанша мағлұматларды келтіріп өттіңіз, сізге мінеттаршылық білдіреміз. Алдағы жұмысларыңызды тасқын табыстар тілейміз. Демек, осындай мәслихатлерден соң біздердің телетамаша көрерменімізде бұл мәслихатлерге әмел еткен алда басқаша қатынаста болады деген үміттемін, сондай тарихи зияратларға барғанда, естеліктерге барғанда. Мінеке, көрсетуімізді біз жұртым жамалы рубрикасымен тағы да давам еттіреміз. Демек, Қалыкөл районынан даярланған сюжет бізді күтпекте. Мархамат, тамаша етсек. Әзіргі уақытты әр бір шаңыраққа қосымша дәріматтың келуі, әлбетте сол шаңырақтың төгін шашынлықта жасауына текар болады. Президентіміздің басламасындағы тұрмысқа енгізілуі белгіленген Сайхунабад тәжірибесі текарында көпшілік орында кен көлемлі жұмыслардың жолға қойылып атырған болса, бұл бір ғана шаңырақ мысалында бір қанша жөнелісілерде әдеуір көп мұғдардағы пайданы алуды да дәлелеп бермекте. Жақында Қалыкөл районы басшылары, Өзбекстан мәхәлелері ауқамы районлық бөлімі басқарушылары, һәмде ауыл қожалығына тиесілі болған қанегелері райондағы Арзымбет құм ауылық бұқаралар жиынында жасаушы тұрғынлардың шаңырақларында болып, осы тәжірибені кең ең жайдырып атырғанлығы менен танысты. Өзлері әзелден диханшылық пенен шаруашылыққа, бақшылық һәм құшшылық пенен шұғылланып кетірген ауыл тұрғынларының бірі Сәрсенбай Өтепбергенов һәм оның өмірлік жолдасы Перхан Үсенвалардың өз шаңырағында қолға алып атырған үлгілі ісілерменен танысқан еді. Әлбетте ауылда жасағаннан кейін, әсіресе үй алдында кең жерлерің болса, ол жерлерге ағын су келсе, қалай қараусыз бос тастап қою мүмкін? Әзелден тынып тыншуды білмейтұғын Сәрсенбай менен Перхан напақаға шыққаннан кейін диханшылық пенен бақшылыққа және де ітібар қаратты. Олар районның ауыл қожалығы тарауынан келген қанегелерге өзлерінің үй қапталы участкасында көздің жауын алғандай 50 түптен зият түрлі сорттағы ерік, 70 түптен аслан жүзімге, сондай-ақ ашық жерлерге еккен құлпынай нәрлерінің тегіс көгеріп атырғанлығы менен таныстырды. Олардың бос жер қалдырмай егін егіп, түрлі ұсылларды енгізіп атырған ісілеріне қанегелер өздерінің жоғары бағаларын берді. Районнан келген мейманлар Сәрсенбайдың өз шаңырағы мысалында қожалықтың елі де құрғын болып жасауы үшін ісілеп атырған игілікті ісілерін көріп, өз мөлдек жерінің бір шетінде биогом ұстайылып, диханшылықта зүраатты көтеріп атырған болса, үй құсыларынан өзімізде тез жетілетұғын тауықлардың бас санын көбейтуге де ітібар беріп атырғанлығын көзден өткерді. Сондай-ақ диханшылыққа әрқашан қосент болатұғын шаруашылықта да қатар алып барып атырғанына сүйсінді. Өмірімді ауамында білімлемдіру тарауында істедім. 8 жылдан бері мұны нафақаға шықтым. Оның бер жағында бос отырудың ілажын таппай, мұны бақшылық пенен, диханшылық пенен шұғылландық. Қазір бақшылықты рауажландырдық. Құлпынай егіп атырмыз. 56 түп алмамыз бар, 50 түптен ерік бар, 70 түп жүзім бар. Құрма, гранат, қозада бар, алма, ерік. Мына шабдал, қарелі, алмұрт, миуын, ұлыма хамме түрінен бар. Құлпынайдың нәлін ектік өздеріміз. Қазір 7-8 жылдан көбірек болды.
өзіміздің жергілікті жердің құлпынайынан өсіріп отырғанымызға мұның дараматы жақсы. Биыл Анжан олаятынан жылы 12 ай беретіғын сортынан 100 дана көшет алдырдық. Әкім жәрдемшінің ұсынысы менен бір дана теплица берді. Оның ішіне сол Анжан олаятынан алған құлпынайды өсіріп қойып, біз алдын өздеріміздің қолдан ісілеген теплицамызға да миуа ектік, гранатларды ектік. Көміле тұғын болғаннан кейін сол теплицаның ішіне биыл нәлін отырғызып қойыппыз. Құрма бар, ұлма дараматы жақсы. Қарасаң бәрі де болады, әрекет етсең бәрінен дарамат алуға болады. Өзімнің балаларымды жәрдем береді, қызларымызды шақырамыз жәрдемге. Алдағы режилеріміз осы құлпынай өсімдігін ұраважландыру. Көбірек бір 10 сотық жерді ашып, сөйірге құлпынай нәлін отырғыза жақпыз. Июл айының 20-сынан басылап, август айының 10-на шекем егілетұғын мапазы сол нәлін сол 10 сотық жерге көбейте жақпыз. Дараматы жақсы бұның. Әлбетте, әрбір ауыл пұқарасы жақсы һәм ұнамлы басламаларды өз қожалығы көлемінде іске асырып барса, еткен минетінің жемісін теріп, біріншіден өз шаңырағының дараматын көтеріп қоймастан, базарларымызда бау-бақша, мүйе, палыз өнімлерін шығарып, халықтың тоқшылығын тәмелуге де тек арт салған болады. Халқымызда талапылға нұр жауар деген сөз тегін айтылмаған. Солай екен, заманласылар, бұндай ұтымлы ұсылларды ешқашан екіленбестен өз шаңырағымызда сынап көріп, тұрмысқа енгізсек, оның нәтижелерін толық көруімізге гүмән етпесек те болады. Қадірлі достар, мінекей біздің көрсетуімізге ажыратылған уақытта жұмақлана келді. Мінекей өткен бір сағат дауамында біз сізлерді зеріктірместен нәзіріңізде болған болсақ, біз бұндан жүдә қуаншылымыз. Әлбетте, Айнура, дұрыс айтасыз. Бүгінгі демалыс күніңіз кеулі, мазмұнлы өтуін тілейміз. Һәм әлбетте, жақсы инсандар, жақсы ой-пікірлер, жақсы ниеттер һәмеше сіздің жолдасыңыз болсын, сізді ешқашан тәрк етпесін деген тілекте бүгінгі көрсетуімізді жұмақлаймыз. Және сау-саламатлықта көріскенше. Аман болыңыз.